Сәлем, достар! Бүгінгі видеода біз Facebook пен Instagramның аудиториясы жайлы әңгімелесетін боламыз. Facebooktың әлемдік аудиториясы 1,5 миллиардқа жақындағанын білесіздер. 2 апта бұрын ғана Instagramда өзінің қолданушыларының санын 600 миллионға жеткенін қуана хабарлады. Қазақстандық сегментте Facebooktың қолданушылар саны миллион 600-ге жетіп жығылады және де Инстаграмдікі 800 мыңның маңайында, яғни бас аяғын қосқанда 2,5 миллиондай аудитория бар. Негізгі көшті бастап тұрған қалалар, әрине, Астана мен Алматы. Одан кейін басқа қалалар көштің тізімінде. Егер де сіздің бизнесіңіз болатын болса және сол өзіңіздің қызметіңізді немесе тауарыңызды жарнамалағыңыз келсе, Facebook пен Instagram таптырмайтын платформа. Және алдағы видеомызда Facebook пен Instagramның жалпы алгоритмі қалай, олар қалай жұмыс істейді және жарнаманы не үшін беруіміз керек екендігі жайлы әңгімелесетін боламыз. Сондықтан да келесі видеоны күтіңіздер. Егер осы видео ұнаса немесе сұрақтарыңыз туындаса, пікірге міндетті түрде пікір қалдырыңыздар және каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.